Сіздерді мектебімізде өтетін «Мұрас пән бірлестігінің «Ел ертеңімен тәуелсіздік, келешек ұрпағымен» пәндік апталығының ашылуына шақырамыз. Сондай-ақ білім мен технология тоғысқан зияткерлік сайыстар мен көңілді қоңыраулар өтеді. Озық ойлы оқушыларды белсенді қатыстыруға шақырамыз. Апталық соңында ең үздік цифрлық жобалар қорғалып, жеңімпаздарды марапаттау рәсімі өтеді. Жаңашылдықтың жаршысы болуға асығыңыздар! Бұл аптада біз тарихты көзбен көреміз. Ескі суреттер жаңғырып, ұлы тұлғаларымыздың бейнесі қайта оянады. Оқушылар мен мұғалімдер арасында өтілетін әртүрлі ашық сабақ, ойын сайыстарда жасанды интеллект көмегімен жасалған видеороликтерді, әдіс тәсілдерді ұсынамыз.